Ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті деген Бауыржан Момышұлының сөзі бар. Бүгінде адамның белсенділігін арттырып, салауатты өмір салтына бет бұру үшін дене шынықтырудың, спортпен шұғылданудың маңызы зор. Шынықсаң ғана шымыр боласын, ал адам ағзасындағы қан айналым жүйесін жақсарту үшін таңғы жаттығудың өзіндік әсері бар. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің студенттері осы ұстанымды ұстанады. Батыс Қазақстан агротехникалық университетінің студенттері спорт клубтарында өздерінен оған спорт түрлері бойынша жаттығып түрлі жетістіктерге жетіп жүр. Оқу орнының абыройын қорғап, жалауларын биікте желбіретуде жаттықтырушылар осындай мүмкіндік сыйлаған Жәңгір хан университетінің басшылығына алғыстарын білдірді. Қазіргі таңда бізде 17 спорт түрі бойынша білім алушылар спорттық секция үйірмелерімен айналысады. Мына әлемдік додаларда білім алушыларымыз жақсы өнерлерін көрсетіп жүр. Оларды айта кететін болсақ, каноэ мен ескек есуден жастар арасында әлем чемпионы Правкова Мария білім алуда, Анасович Анастасия әйелдер күресінен Баянова Зинеп және де көптеген спортшыларымыз бар. Бауыржан Момышұлының ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті деген сөзіне жас өрендеріміздің жетістігі дәлел сынды. Қазақ күресімен айналысып жатқаныма бір 3-4 жылдай болды. Осы жылдың жазында Ақтау қаласында университетке барып қайттық. Осы өзіміздің университетіміздің атын қорғап одан үш алдым. 2024 жылдың 8-20 қаңтар аралығында дәстүрлі денсаулық спартакиадасы өтеді. Жас жүлдегерлер осы додаға дайындықты әлде қашан бастап кеткен. Ендеше Жәңгір хан университетінің спортты жанына серік еткен ұл қыздарына сәттілік.